Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына қарасты еліміздің барлық мешіттерінде бір игі бастаманы көтеріп отырмыз. Ол осы біріншіден қаржылық ашықтықты қалыптастыру мақсатында, екінші бүгінгі қолма-қол қаржыдан арылып және өзіміздің есеп қисабымызды да жеңілдетіп жүргізу үшін еліміздегі мешіттерде заманауи жаңа садақа терминалдарын орнатылуда. Ондағы мақсат мен жоғарыда айтып кеттім, бұл біздің қаржылық ашықтықты қамтамасыз ету және сонымен бірге бүгінгі таңдағы барлық электронды қаржылық қарым-қатынасты да дамыту үшін өте маңызы бар деп. Еліміз бойынша бүгінгі таңда 58 нүктеде садақа терминалдары орнатылды. Ең бірінші болып бастама көтеріп, бүгін елордамыз Нұрсұлтан қаласында 32 заманауи садақа терминалдары орнатылды. Енді бірте-бірте облыс орталықтары және қалаларымыз бен үлкен мешіттерімізде осы садақа терминалдарын толықтай өтуді бастама көтеріп отырмыз. Және мен мешітке келушілер мен жамағатқа да айтарым, осы бастамаларға қолдау көрсетіп, және осы арқылы біз бірін-бірімізге әр осы садақа берудің мәдениетін ішінде және сенім қарым-қатынасымыздың да және ашықтықты қалыптастыратын бастаманы қолдайды деп сенемін. Осы бірінші бастаманы осы Әлжан мешіті де біз бастап жатырмыз. Мемлекет тарапынан біз осындай ашықтықты әрқашанда қолдаймыз. Біз сенеміз, бұл деген жалпы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының беделін, жалпы осы мұсылман қауымның осындай шараны қолдайды деп сенемін. Өйткені бұл ашықтықтың белгісі, бұл жалпы осы сенімділіктің белгісі. Сондықтан біз осы қайырымдылықпен айналысатын адамдар осыған сеніп, енді қайырымдылық жасау мәселесін жаңа деңгейге көтерілетінде біз сенеміз, сондықтан біз қолдаймыз әрқашанда оны. Бұл тек бірінші бастама, әрі қалаларға енді біз тағы да енгіземіз. Одан бері нәтижесіне көре аудандарға да, ол жерге де білесіздер, интернет келіп жатыр, осындай заманауи технологиялар да келіп жатыр. Сондықтан бұл біздің мұсылман қауымының заманауи технологиялар бірге жүретін тағы бір белгісі деп біз ойлаймыз. Бұл жаңа салт дәстүрімізге бір жақсы бір нышан болады деп мен сенемін.